Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Пәкістан Ислам Республикасының президенті Мамнун Хусейнге Пешавар қаласында болған ланкестік жарылысқа байланысты көңіл айту жеделхатын жолдады. Онда мемлекет басшысы қайғылы оқиғадан бейбіт халықтың көз жұмғаны туралы, оның басым бөлігі мектеп оқушылар болғанын күйзеле отырып қабылдаған атап өтілген. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқы атынан және жеке өз атынан шын ниетпен көңіл айтып қаза тапқандардың отбасылары мен туған туыстарына, сондай-ақ барша Пәкістан халқына қайғыларына ортақ екенін білдірді.